Bugün men sәбіз жайлы айтамын. Сәбізім түптейін деп жатыр. Міне қазір көрсетемін. Міне сәбіздерін түптейін деп жатыр. Осы сәбіздерді қалай зиянкестерден қорғайтынын қазір көрсетемін. Міне сәбіздерін осы түйнек деген кезде міне осындай зиянкестерден қалай құтыламыз. Мынаның іштерін жеп қоймау үшін. Мына жақтарда міне сәбіздердің барлығы түптеп жатыр. Осы мынау сәбіз хош иісті бөлген кезде зиянкестер осы жапырақтарына келіп қонып бастаған кезде осыны мынандай түйнектерінің бәрін ішіндегілерін жеп қояды. Сол үшін қазір мен дәрі сеуіп шығамын. Дайындау үшін кәдімгі біздерге қызыл бұрыш керек. Мынандай осыны бір ас қасық салып аламын. Оны қайнаған суда ертемін. Қайнап тұрған су. Қайнап тұрған суды ертіп алам. Осы суығаннан кейін бұны кәдімгі 2 литрлік суға араластырып алам. Міне дайын қоспа суды осыны қазір сүзіп алам. Түбіндегілер қалады өстіп. Енді осы қоспаны 2 литр суға араластырып сәбізге сеуіп шығам. Кәдімгі күннің көзінде қызып тұрған су болса болды. Оның ешқандай айырмашылығы жоқ. Қазір себемін. Қоспа дайын болады. Қазір осыны сәбіздерге сеуіп шығамын. Өстіп сәбіздің жапырақтарына, түптеріне сеуіп шығу керек. Бұл зиянкестерден қорғайды. Теріне, барлық жеріне себу керек. Бұны бір айда бір рет жасалынады. Сәбіз пісейін деп, түптейін деп тұрған кезде өзі хош иіс бөлінеді ғой, сәбіздің иісі. Сол кезде осы қоспаны сеуіп шығу керек. Түптеріне, барлығына сеуіп шығам. Ашшылығы соншалықты тамағым жыбырлап кетті. Осы зиянкестерден қорғайды. Сәбіз шыбыны, әсіресе сәбіздің бірінші жауы.